Саламатсыздар ма? Мына бір Лексус мен центрге барып, анау мынау алуға барсам, артымнан жүр. Сонда бізге көшеге де шығуға болмайды ма? Кепканы басып киіп алған. Қазір мен машинамен центрге барып келдім и артымнан аңдып жүр осылай. Қазір барып көремін, машинасын оталдырға деп қашайын деп отыр. Қашты. Осылай мені аңдып жүр Лексус. Білмеймін, қашан қашатынын. Оталдырды да қашты ғой. Түрін көрсетейінші деген едім. Тормоз болса, көрсете ма? Ай, ужас! Біз қандай Қазақстанда тұрамыз? Керемет Қазақстанда тұрамыз. Сау болыңыздар. Түрін көрсетейін деген едім, қашып кетті. Ана жерге барып тоқтап тұрмын. Сау болыңыздар.